Дертіне дауа іздеген жамбылдықтар өзге өңірлерге барып ем алуға мәжбүр. Былтыр 10 мыңға тарта жерлесіміз ірі мегаполистердің медицинасына жүгінген. Өзімізде емдеуге болатын сырқаттардың сыртқа кетуіне не себеп? Біздегі дәрігерлердің дәрменсіздігі ме, әлде басқаша салдары бар ма? Денсаулық сақтау саласындағы осы сынды түйткілдер жыл қорытындыланған алқан мәжілісінде айтылды. Басқарма басшысы былтыр атқарылған жұмыстармен таныстырып, биылғы межелі міндеттерді атады. Әріптесім Аягөз Тілеуханқызы тарқатады. Я медицинада әлі де болса күрмеулі мәселе көп. Күрделісінің бірі кадр тапшы. Облысқа 108 дәрігер жетіспейді. Жас мамандар келіп ақ жатыр, бірақ тұрақтандыруда қауқарсызбыз. Соңғы 3 жылда өңірге 415 маман келген, өкініштісі көбісі көп ұзамай өзге өңірлерге кетіп қалған. Себеп сол, баяғы баспанамен қамтылмаған, тиісті әлеуметтік төлемдер төленбеген. Өкінішке орай олардың ішінде бүгінгі таңда 60-қа жуық маман тұрғын үй жоқтығына байланысты басқа облыстарға жұмыс ауыстырған. Облыс орталығында және моноқалаларға келген жас мамандар айтылған көмек түрлері қарастырмаған. Соның ішінде Шу, Мерке және Талас аудандарындағы ауруханалар үш аудан аралық көпбейінді ауруханалардың қайта жаңғыртылатындықтан мамандарды тарту және тұрақтандыру мақсатында аудан әкімдеріне қызметтік пәтер мен тұрғын үймен қамтамасыз ету және басқа да әлеуметтік көмек көрсету бойынша тапсырма беруіңізді сұраймын. Тағы бір түйткіл, біздегі сырқаттар өңірдің медицинасына сенбейді. Олай айтуға себеп, былтыр 10 мыңға жуық жамбылдықтың 4700-ге жуығы Астана мен Алматыға емделуді жөн санаған. Емханаларда еңбекке жарамсыздық парағын артқы датамен беру дерегі көбейген. Ауруханаларға жоспарлы емделуге жату жағы қиын. Былтыр медициналық ұйымдарға тұрғындар тарапынан түсетін арыз шағым алдыңғы жылға қарағанда артқан. Емдеуге басқа өңірлерге жіберілгендер саны 10 мыңға жақын құрап отыр. Соның ішінде ғылыми зерттеу институттары мен ғылыми орталықтарға жіберілгендердің саны 5 мыңға жақын. Аудандардан Тараздарға жіберілген халықтың саны 21942-ні құрап отыр. Аталған мәселелерді бақылауға алуларыңызды сұранамыз және бұл жерде структурный анализ жасаған кезде, құрылымдық анализ жасаған кезде 21 мың халықтың ішіндегі 60% өздеріңіздің мен жергілікті аудандарда мекемеде ем алатын диагноздар, науқастар болып, нозологиялар болып табылып отыр. 4692 Астана Алматына қаласына кеткен науқастар, 9000 науқас сыртқа жіберілген. Оларды да Тараз қаласында облыстық және көп салалық ауруханаларда емдеуге болатыны анықталып отыр. Соған сәйкес осы жерде облыстық орталық аурухана бас дәрігері және қалалық аудан аурухана бас дәрігерлеріне қатаң тапсырма беріледі. Өңірде сенімгерлік басқаруға берілген бірнеше медициналық мекеме бар. Қынжылтатыны олар сенімді ақтамаған. Көрсетілетін қызметтің сапасына емес, қалтаның қалыңдауына көбірек бас қатыратын басшылардың әрекетін бас дәрігердің өзі айтып отыр. Шалғайдағы елді мекендерді дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету мәселесі де жиі көтерілетін сұрақтың бірі. Аймақта әлі де болса міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға енгізілмеген азаматтар көп. Иә, айта берсе түйткіл көп, атқарылу тиіс жұмыстар да аз емес. Қыруар қаржы бөлінетін салада биыл 21 санның құрылысы жүргізіліп, онына күрделі жөндеу жүргізілмек. Басқарма білікті мамандарды тарту мәселесінде басты назарда ұстап отырмыз дейді. Тозығы жеткен техникаларды алмастыру, ғимараты жоқ елді мекендерде амбулаториялық пункттер салу секілді проблемалық мәселелер назарға ұсынылды. Мәселе көп, жаңа арыз шағымдар халықтың көтеріп отырған мәселелер, онда көріп отыр. Онда тиісті сараптамасы анализі бар, жаңа жеткізілді, ол бағытта да тиісті жұмыстар жүргізу керек. Сол себептен енді жаңа айтылған мәселелердің бәрі тиісті хаттамаға енгізіледі, тапсырма ретінде өздеріңізге жеткізілетін болады. Жылдың қорытындысымен үш ең соңғы ауданның басшыларын тиісті тәртіптік шаралар көруге облыс әкіміне тиісті жазба енгізуіміз керек. Қазынадан миллиардтаған қаржы бөлінетін саланың сапасы да соған сай болса игі. Нұржан Календеров межелі міндеттердің тиісті деңгейде орындалуы қатаң қадағалануы тиістігін тапсырды. Емдеу мекемелерінің жүздеге миллиондаған кредиторлық берешектерін дер кезінде төлеу міндеттелді. Аягөз Тілеуханқызы, Азат Байтемір, Айқын ақпарат.